Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге таң шуақты болсын дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін, әрі жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ал біздің қонақша студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Мақсат Есенбекұлы Шотаев, Дүниежүзілік Тоғызқұмалақ Федерациясының вице-президенті, еңбек сіңірген жаттықтырушы, және Любовь Азимова, Латвия Тоғызқұмалақ Федерациясының президенті және Тоғызқұмалақ қайраткері. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Добро пожаловать. Қош келдіңіздер. Көрмені ескерте өтейік. Біздің келген мейманымыз Латвиядан келгендіктен тек орыс тілін ғана түсінеді. Қазақ тілін қатты түсіне бермейді. Сол себепті кейбір сұрақтар бізде орыс тілінде болуы мүмкін. Сондықтан айыпқа бұйырмаңыздар. Иә. Ендеше осы бір тоғызқұмалақ туралы айта өтейік. Кешеден бастау алды 6-шы әлем чемпионаты. Жалпы бұған дайындық барысы қалай болды? Алдымен Мақсат мырза, сіздің өзіңізге сауал. Иә, тоғызқұмалақтан 6-шы әлем чемпионаты 21-27 қараша аралығында осы Ақтөбе өлкесінде өтеді. Бұл жерді, бұл қаланы таңдауымыздың өзіндік себебі бар. Өйткені әлем чемпионатын өткізу оңай емес. Оған біз көп дайындалдық, көптеген елдің федерацияларымен, спортшылармен, өкілдермен сөйлестік. Сонымен қатар бұл Ақтөбе өлкесінде өтуіне осы Ақтөбе облысының әкімшілігінің де көп ықпалы болып отыр. Өйткені бұған дейін біз президент атындағы халықаралық жарыс өткіздік. Одан кейінгі уақытта өткен жылы Азия чемпионатын өткіздік. Міне биыл әлем чемпионаты болып отыр. Яғни сол өткізілген халықаралық жарыстардың барлығы осы әлем чемпионатына дейінгі белестер болды. Енді қазіргі әлем чемпионатына 20 елден 80-ге жуық спортшы қатысып отыр. Оның ішінде мынау Кариб аралдарынан, Колумбиядан, Америкадан, Бангладеш, Пакистаннан келген қонақтарымыз, спортшыларымыз бар. Тұңғыш рет біздің чемпионатымызға Бангладештен, Пакистаннан, Румыниядан спортшылар қатысып отыр. Бұл біз үшін үлкен жетістік болып отыр. Негізі керемет. Бұл тоғызқұмалақ ойыны жалпы нешесіне дейін жалғасады? 27 қараша күні сағат түскі 2:30-да жабылу салтанаты болады. Тоғызқұмалақтың әлем чемпионаты 3 түр бойынша өткізіліп жатыр. Яғни тоғызқұмалақты ойнаудың уақытқа байланысты түрлері бар. Мысалы классикалық ойын, рапид, блиц, шапшаң ойнау дейміз. Яғни шапшаң ойнау 7 минуттан ойнайды. Рапид деген орташа 20 минуттан ойнайды. Және классикада 1 сағат 30 минуттан ойнайды. Яғни 3 түрлі жарысымыз болады. Здравствуйте, сынок-то. Любовь Азимова, следующий вопрос хочу задать вам, когда вы сюда приехали и какие здесь вам нравится вас, ли? Да. Как вас здесь встретили? Гостеприимно встретили. В первый раз в Казахстане. Прекрасная Астана, волшебная. И, конечно, очень много всего интересного. Команда в восторге латвийская от посещения. И ждем новых впечатлений. Турнир начался, ребята играют. Прекрасно, спасибо. Вам только удачи. Я сізге де рахмет. По поводу этой игры, национальной игры тоғызқұмалақ, что вы можете сказать? Я хочу сказать, что это прекрасная игра, и это, конечно, большая радость. Иметь возможность в нее играть, и мне кажется, это такое большое достояние Казахстана, и очень бы хотелось, чтобы во всем мире его узнали получше и поближе, потому что игра волшебная, прекрасно развивает и тактическое мышление, и стратегическое, и логическое. В общем, то, что в нашем мире, в современном мире, очень востребовано и очень необходимо. А с каких лет вы играете эту национальную нашу игру? Я познакомилась с Тоғызқұмалақ 4 года назад. И впечатлилась, конечно, мудростью, которая вложена в игру, и красотою. Потому что, конечно, Тоғызқұмалақ — это отражение культуры казахского народа. И когда в нее играешь, прям можно, находясь за тысячи километров от Казахстана, почувствовать, и как табуны несутся по степи, и как медленно и спокойно идет караван. И вот это все. Конечно, игра отражает это очень приятно. Керемет. Енді біз байқағанымыздай, осындай бір кітаптар әкелген болатынсыз, иә? Осындай бір дүниелер. Осы кітаптар туралы таныстыра өтсеңіз, өзіңіз. Мына бір кітапты маған беріп жіберсең, әпкес. Мінекей, міне, тоғызқұмалақ деген осы бір жәшіктеріңіз қазақшасын. Енді мына Любовь ханым өте жақсы айтып жатыр. Мына тоғызқұмалақтың жаңағыдай ойнаған кезде мыңдаған шақырымда отырсам да,
Сол қазақ таласының бүкіл болмысы көз алдыма келет деп отыр ғой. Шын мәнінде тоғызмалақтың 4000 жылдық тарихы бар. Тоғызмалақ біздің ата-бабаларымыздың өмірден түйгенін, табиғаттан, болмыстан түйгендерінің бәрін осы тоғызмалақ ойында ереже түрінде, ойын түрінде жинақтап берген. Мысалы, ойында бірнеше ғана ереже бар. Бірақ сол ережелердің өзі біздің салт-дәстүрімізбен, жаңалдегі тұрмыстық ерекшеліктермен тығыз байланысты. Мына кітап туралы айтатын болсам, бұл тоғызмалақ есептері мен этюдтері деген дүние жүзінде зияткерлік ойындар көп. Бірақ мына баланың математикалық қабілеттерін ашатын, зейінін ашатын ойындардың ішінде мен осы тоғызмалақ, осы төрт амалды, мына математикалық төрт амалды тікелей үйрететін балаға бірден бір ойын деп айтар едім. Бұл ойында мен енді бірнеше кітаптар жаздым, бірақ мынау тоғызмалақ ойындарының да өзіндік эстетикалық ерекшелігі бар екен. Яғни шығармашылық қырлары, яғни оның есеп шығаруға болатын, этюдтер шығаруға болатын, оның да өзіндік туындылары бар екен. Мысалы, сіз үйде отырып мына кітаптың ішін ашып, мысалы, мына кітапты ашасыз ғой, мына жерде бір есеп бар. Осы есепті бірінші тақтаға қоясыз да, сосын өзіңіз бірінші шығарасыз. Сосын шығара аласыз ба, шығара алмайсыз ба? Сосын жауабымен тексересіз. Көрдіңіз ба? Сонда бұл кітапты мен 2014 жылы шығарылды, 2015 жылы ағылшын тіліне аудардым. 3-ші әлем чемпионаты болды Алматыда. Сол кезде бәріне тараттым ағылшын тілінде. Сонда Швейцариядан келген, Италиядан келген, Қытайдан келген, тағы да басқа елдерден келгендердің бәрі ағылшыншасын алып, өте қатты қызықты. Сөйтті де, біреу Парижде француз тілінде аударып шығарды, біреу Италияда итальян тілінде аударып шығарды, Қытайда Үрімшіде шығарды. Міне осындай, міне жақында мына қолыңызда тұрған кітапты жақында Румынияда шықты румын тілінде. Яғни қазақтың тоғызмалақ ойыны көптеген тілдерге аударылып, өзінің жаңалдегі эстетикалық қырларымен тамсандырып атыр десек болады. Иә, негізі байқауымша осы кітаптың авторы біздің мейманымыз, яғни Любовь Азимованың кітабы екен. Можете сказать, что можете сказать об этой книге? Это ваша книга, да? Да, это я автор этой книги вместе с Линой Каримовой. Это двукратная чемпионка мира по тагаскумалак. Мне очень повезло с автором. Я хочу сказать, что эта книга нацелена на людей, которые, как я когда начинала, живут за пределами Казахстана, и у которых, к сожалению, нет доступа к мастерам, таким как Максат. Но которые бы очень хотели познакомиться с тагаскумалак. И эта книга даст возможность в простой, доступной форме изучить основы игры и потом уже включиться в прекрасный мир тагаскумалак. Прекрасно. Негізі байқауымша, негізі мен таңғалдырып тұрған дүниенің бірі осы кітаптың сыртында біздің еліміздің қандай да бір белгілері, иә, қазақ халқының осында бір ой өрнектері бейнеленген, яғни осы ойын арқылы біздің халқымыздың бүткіл дүйім жұртқа әдет ғұрпы, иә, салт ерекшелігі, ішін ашып көрсеңіздер, бүкіл қазақтың жаңындағы мынау брендтері бар ғой, соның барлығы туралы ақпараттар берілген. Мақсат мырза, енді ішін ашып қарап отырмыз, дегенмен бір румын тілін білетін адам қатынан қарап отырмын ғой. Бұл жерде история Казахстана деген бар екен, Қазақстанның тарихы. Және бұл жерде Қасым хан, Бұрындық хан, Жәнібек хан, Салқам, Жәңгір хан, Есім хан дегендер көрсетіліп жатыр. Жалпы бұның енді тілін түсінген жоқпын, дегенмен бұл тарихты көрсету аталмыш кітапта қандай қажеттілігі бар? Енді жанымда менің аудармашылар бар ғой, жанымда Швейцарияда профессор, француз тілінен, Италиядағы ол кісілердің барлығы Қазақстан туралы, қазақ халқы туралы, қазақ халқының салт-дәстүрлері туралы, тарих туралы осы кітаптарда мәлімет берген. Өйткені бірден мысалы тоғызмалақтың есептері мен этюдтері туралы айтқан кезінде олар, мысалы, олар біздің халық туралы ақпарат ала алмауы мүмкін, бірақ біздің жоқ халықтың тарихын айтып, одан кейін тұрмыс салт ерекшелігі, дәстүрлерді айтқан кезінде, одан кейін және кездесетін ерекшеліктерді айтқан кезінде олар біздің мәдениетімізбен, дүниетанымымызбен танысып, бұл ойынды тереңірек түсінуіне септігі тиеді. Яғни қазақтың тарихымен тікелей тамырласып, астасып жатқан кез келген өнер білімде, тіпті ұлттық ойынның өзінен қазақтың дүниетанымын тікелей аңғаруға болады дейсіз. Қазақтың есі шығып тұру керек қой. Дұрыс айтасыз. Міне жәнде Любовь ханым айтты ғой, мен 1000 километр жерде тұрсам да, бірақ тоғызмалақ ойнаған кезінде шын мәнінде солай. Мысалы, мына тоғызмалақ ойынында тіке жүрістер жоқ, тікелей жүре алмайсың,
қиғашта жүрем айсын. Тек солдан оңға қарай жүресін. Біздің мынау жайымда көшпенді тарихымызда мынау көш бар ғой, көш. Көшпен келе жатасың ғой. Сол көшті елестетуге болады. Одан кейін мына соғыс тактикалары. Біздің жауларымыз көп болды ғой. Мысалы, ежелгі тарихымызда ғұндар, мысалы, оның алдында сақтар болсын, бәрілігі жаулармен бетпе-бет соғыспаған ғой. Бәрілігі қаша соғысады. Неге? Өйткені жауларының саны әлде қайда басым. Бетпе-бет соғысса қырылып қалады. Ал бірақ өзінің ақыл ойын пайдаланып, сол жергілікті жердегі және кеңістіктің табиғат бедерлерін пайдалану арқылы олар үнемі өздерінің жауларынан басым түсіп отырған. Яғни ол жерде, бұл жерде тек қана және мынау білектің күші емес, ақылдың күшінде пайдаланып отырған. Мына тоғызқұмалақта соның барлығын ойнасаңыз байқауға болады. Негізі бұл ойын адамның интеллектін дамытатын ойындардың бірі десем де болады. Енді осы тұста мен бір емес, бірегейі. Бірегейі. Дұрыс айтасыз. Осы тұста менің мейманымызға деген сұрағым бар. Любов Азимовна, как думаете, как распространяется вот эта игра в Латвии? Активно на данный момент. Какие-то школы есть, например? Есть клубы. Клубы. В разных городах у нас в основном играет молодежь. В юном возрасте она особенно захватывает, но они потихонечку подрастают, становятся все старше. И федерация очень приятно у нас открылась как раз в этом году. Поэтому развитие идет полным ходом. А какие планы на будущее? Хотелось бы уже составить достойную конкуренцию игрокам из Казахстана. Будем растить свои кадры, чтобы, когда мы приезжали на соревнования и приходила сборная Латвии, все собирали силами, чтобы дать нам достойный отпор. Прекрасно. А насколько ваша команда готова к этой игре? У нас сейчас уже две победы в активе. Чемпионат начался, у нас две победы есть, поэтому да. Две победы. Екі жеңіс бар. Ал бізде? Бізде енді 4 спортшы қатысып отыр. Әрқайсысында 2 жеңістен бар енді. Әзірше олар ешқандай жеңіліс болған жоқ. Негізінен алғанда енді биылғы әлем чемпионатында менің жобам бойынша негізінен әлем чемпионатында 4 елдің спортшылары ғана жүлде алған. Қазақстан, Қырғызстан, одан кейін 2015 жылы Германия спортшылары орын алған және де 2019 жылы Анталияда болғанда Монголия спортшылары орын алды. Енді биылғы жылы менің ойымша Колумбия, Чехия солардың спортшыларының ішінен орын алуы мүмкін деп ойлап отырмын болжам бойынша. Енді Қазақстан мен Қырғызстан бас жүлдеге таласады. Үшінші орынға сол Чехия, Латвия, Колумбия, Монголия спортшылары таласады деп ойлаймын. Ол енді жеке сіздің өзіңіздің субъективті. Ол менің өзімнің жобам, ойым. Ал Мақсат мырза, қазіргі таңда осы тоғызқұмалаққа деген жасөспірімдердің қызығушылығы қандай? Әрине, жасөспірімдер арасында тоғызқұмалақ қарқынды түрде дамып келе жатыр. Оның өзіндік себептері бар. Біріншіден бізде чемпионат Қазақстан чемпионаттары 9 жастан бастап жүргізіледі. Сондықтан балалар 7 жасынан бастап тоғызқұмалақ ойнап, 9 жасында облыстық республикалық жарыстарға қатыса алады. Екіншіден 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21 жас арасындағы ерекшеліктердің барлығында олар ойнай алады. Одан кейін, егер олар республикада чемпион болатын болса, өз облысында стипендия алады. Және де тоғызқұмалақшылар негізінен көп қарасаңыздар, олардың оқу үлгерімі жақсы, ақыл-ой белсенділігінің дамуы жоғары, бәсекеге қабілетті қалыптасқан, енді жан-жақты жетілген тұлға деуге болады. Олар мысалы университеттерде студент болатын болса, грантта оқиды, алтын белгілерін бітіргендеріміз де көп бізде. Сондықтан жасөспірімдердің қызығушылығы өте жақсы. Республикалық федерация тарапынан кең көлемде қолдау тауып отыр. Сонымен қатар жасөспірімдер жастар арасында Азия чемпионаттары өткізіліп жатыр. Осы жылы Румынияның Констанца қаласында жастар арасында әлем кубогы өткізілді. Оған жасөспірімдер де барып қатысты. Яғни тоғызқұмалақ арқылы олар өзіндік зияткерлік мәдениетті таниды, танытады және еліміз танытады. Ал өзіңіз қай жасыңыздан бері тоғызқұмалақ ойнай аласыз? Енді мен өте кеш бастадым. Өйткені біздің кезімізде тоғызқұмалақ туралы ақпараттар өте аз болды. Тек 1991 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақ спорты газетінде осы ұлттық құндылықтар туралы мақалалар өте көп жарияланды. Соның үшін мен негізінен басында шахмат дойбы ойнайтынмын үйде. Содан сол жерден бір тоғызқұмалақ туралы мақаланы оқып, несіп жүнісбаевтың мына ұлттық ойын қызық екен деп,
соны білетін адамдар іздедім. Содан өзімнің сыныбымда бар екен білетін адамдар, солардан үйреніп 16 жасымнан бастап үйрендім ғой енді. Сосын кейін мені эстетикасымен бүкіл жан дүнием жаулап алды. Қашып қалдым ғой мен 9 жылға. Негізі тақырыптан шамалы ауытқысақ бүгінгі біздің... Жоқ, тақырыпқа қатысты бір сауалымды қойып жіберейінші Назерке, иә? Сөзіңді бөлсе майып етпе, иә? Мақсат Мырза, осы тұрғыда сізге бір сауал қойғым келіп отыр. Жаңа сіз айттыңыз, тоғызқұмалақ ойынын ойнап жатқан кезде міндетті түрде бір қазақтар енді тарихында көшпелі халық болған, көшіп жатқан керуенді, не болмаса соғыс тактикасын елестетуге болады деп. Бұл жерде тоғызқұмалақта белгілі бір нәрсені елестету оның ерекшелігі деп айта аламыз ба? Мысалы, мен өзім алмағаштан алманы үзіп алып, оны қарбыз деп елестете салуыма бола ма? Жоқ, болмайды. Бірақ тоғызқұмалақта, мысалы, бұның атауы тоғызқұмалақ қой. Мысалы, құмалақ деген сөздің өзі біздің бүкіл көшпенділердің болмысы деп айтуға болады. Өйткені қалалық жерде құмалақ жоқ қой. Қазір мысалы, қалалық жердегі және жасөспірімге құмалақты беріп, мынау не десең, білмейді. Асықтың өзін берсең, білмейді мысалы. Ал бізде құмалақ, асық дегендер бүкіл ойындардың бастауында тұр. Сондықтан енді бұл жерде жәлдегі ойнап отыру арқылы мен өзім елестете аламын енді. Өйткені ол менің жан дүниемде бар ғой. Енді осы тұста біздің студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы таң. Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма, балалар, қалайсыздар, қалдарыңыз жақсы ма? Саламатсыздар. Шүкір, жақсы, аман, сен өзіңіз қалайсыз. Мен сіздердің аты жөнімді білмейді екен, бұрынғы Айбек, жаңағы Айнұрлар танитын едім, мен кешіріңіздер. Айта беріңіз, иә. Мына бүгінгі тақырыпқа байланысты енді айтқым келеді пікірімді, бірақ та енді үлкен кісімін, үлкен кісі болғаннан кейін бұл махаббат туралы айтудың өзі ыңғайсыз, бірақ дей тұрғанмен ой пікірім жеткізейін сіздерге. Енді мысалға менің отағасымен оттасқаныма қазір 54 жыл болады. Сол кезде әрине жүрек қалауымен қосылды, Құдайға шүкір 5 баламыз бар. Енді қазіргі жастарды айтсақ, бүгін қосылса 1-2 жылдан кейін ажырасып жатады. Сонда оларда махаббат жоқ па екен деп өзім ойлаймын кейде ойға қалып. Енді балдарымыз бар, аманбыз жаңағы. Сосын мына ән туралы айтқанда Шәмші Қалдаяқтың әндері өте жақсы айтылады. Жанамалап айтылады. Қазіргі әндерге менің көңілім толмайды. Қазір енді мен 75 жастағы үлкен кісімін ғой. Бұлар күйдім, өртендім, өлдім деп жаңағы солай сөздерін шығарады, а бұрынғылар жанамалап айтылған. Сол Шәмші Қалдаяқтың әндерімен біз өсіп өркендедік, ер жеттік, шаңырақ көтердік. Мінекей қазір Құдайға шүкір, отағасымыз бар, 5 баламыз аман, өмір сүріп жатырмыз. Ақжар 2 елді мекеніне звондап тұрмын сіздерге. Мына мен Айбек пенен Айнұрларды танитын едім, жиі хабарласып тұратын едім, олар енді жоғарылап кетті. Солардың сіздерге жұғысты болсын, сіздер де еңбектеріңіздің жемісін көріп жоғарылай беріңіздер. Рахмет, рахмет. Хабарласып пікіріңізді білдіріп жатқаныңызға. Енді көрерменіміз қатарынан есімімізді сұрап жатыр ғой. Менің әріптесімнің есімі Назерке, менің есімім Амангелді. Иә. Қаперіңізде сақтап жүріңіз. Иә, енді бүгінгі тақырыпқа қатысты сауалды қойғымыз келіп отыр. Өздеріңізге ең алғаш енді біздің қонағымыздан, шетелден келген қонағымыздан сұрасақ, иә, Назерке. Любовь Азимова, следующий вопрос насчет сегодняшней эфирной темы у нас... Про любовь. Про ваше имя. Как вы думаете, что такое любовь? В вашем понимании, что это? Это что-то необыкновенное, которое, когда случается с человеком, это большое счастье. Это то, что оно делает нашу жизнь полной и прекрасной. А говорят то, что любовь живет только 3 года, а дальше просто остается лишь уважение. Насколько это правда? Я бы поспорила с этим выражением, потому что есть любовь к родителям, есть любовь к детям, есть любовь к делу, которым ты занимаешься. Любовь, она настолько многогранна, что, мне кажется, неправильно ее ограничивать. По крайней мере, можно попробовать расширить границы. Как думаете, любовь с первого взгляда, насколько это правда? Существует ли? Да. Вопрос, над которым бьются философы многие тысячи лет. Мне кажется, что все-таки, когда мы встречаем человека, мы на него смотрим, и что-то такое может возникнуть, потому что не просто так мы смотрим, мы думаем об этом человеке.
Да, она, наверное, я спасибо. Надеюсь, есть. Ага. Спасибо за ваш ответ. Дәл қазір бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар. Көрерменіміз сіздерге сауал қойғысы келіп отыр екен. Ендеше қымбатты көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирде. Сіз алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Қайырлы таң, ақтөбеліктер. Қайырлы таң. Өте тамаша тақырып. Менің енді келіп отырған екі қонаққа айтатыным. Махаббат деген сөз туған жерге, қазақ халқының салт-дәстүріне, бүкіл елге деген махаббат бұл қайталанбайтын нәрсе. Әсіресе мына айып етпеңіз, ер кісінің атын естімей қалдым. Бұл кісінің енді тоғызқұмалақ деген кез келген мекемеге тест өткізгеннен көрі біздің қазақ халқының осындай салт-дәстүрлі ойындарын білдіріп және болашақ ұрпаққа арқарта жалғастыру міндет сияқты. Себебі қазір кез келген шетелдің ойындарын біздің балаларымыз игере алады. Ал сізге үлкен рахмет. Біздің де сол ойындық марқұм дүниеден өтіп кеткен Нұршин Қалеш осы тоғызқұмалақтың вице-президенті деп айтуға болатын еді. Сол кісінің жасап кеткен нәрселері көп. Сіз де сондай нәрселерді жалғастырыңыздар. Сосын махаббат қызық мол жылдар деген сөз, бұл ата-анаға, елге, халыққа, туған жерге деген махаббат мәңгілік болады. Оны тек өлең арқылы емес, әркімнің өзінің табиғи біткен болымысымен, ісімен жалғастырады дейді. Сіздерге де сәттілік тілеймін, ғұмырларыңыз ұзақ болсын, қазақ елінде мәңгілік махаббат қызық мол жылдар көп болсын. Рахмет, қымбатты көрермен. Иә, сізге де сәтті күн тілейміз. Тек күніңіз сәтті өтсін, әрі жағымды жаңалықтарға толы болсын. Мақсат мырза, келесі сауал осы тақырыптың аясында сізге болмақ. Сіздің түсінігіңізде махаббат дегеніміз не? Және махаббат қалыптасуы үшін, ұзақ жылдарға дейін жалғасуы үшін оған материалды құндылықтың болуы шарт па? Енді Мұхтар Шахановтың өлеңі бар ғой. Ғашығы тіршіліктің көкейтесті өлеңі. Ешбір геометриямен өлшенбейтін көлем дейді ол. Ол махаббаттың ешқандай формуласы жоқ. Махаббат деген мен үшін ол үлкен құдіретті сезім. Мен өзімнің жарыммен сол махаббат болғасын ғана үйлендік. Ол кезде бізге ешқандай ол материалдық нелердің мән мағынасы болған жоқ. Мен оны енді бір көргеннен ғашық болған жоқпын. Бірақ біз бір группада оқыдық. Сол группада оқу барысында менің сезімім енді біртіндеп қалыптасты ғой. Бірақ одан кейін сезімім соншалықты құдіретті болған, ол мен көрмесем тұра алмайтын болдым. Сонымен домбыра алып, соның бөлмесіне барып, күнде домбыра тартам, ана кім бір өлең бар жаңа деген. Жаныма менің жағама таққан тұмарсың, өзіме ғана сыңарсың дейді ғой. Сонымен ол маған енді жаңа деген келіспей жүрген ғой, сол өлеңнің құдіретін айтып бір күні ана не бар ғой, сезімнің түсімде көрдім дейді ғой жәніндегі. Сол түсімде көрдім, түсімде көрген кезімде үйде орамал тартып отыр екен. Негізі сол бір тәңірлік түспер, тәңірлік түспе, тәңірдің Алланың бір белгісі болды ма. Сол ақыры үйлендік. Қазір енді Құдайға шүкір, төрт бала бір қызымыз бар енді отбасы болды. Мына тоғызқұмалақпен менің негізі мен өзім әдебиеттен мұғаліммін. Мына тоғызқұмалаққа келген мен осы тоғызқұмалаққа деген махаббатым болды ғой. 1997 жылы, жоқ 98 жылы Қызылордада президент жүлдесіне арналған халықаралық жарыс болды. Ол кезде мен енді әлі тоғызқұмалақты бастамағам, кішкене ғана ойнайым, әлі ойынды онша түсінбеймін. Содан бардым, осында әлем чемпионаты сияқты дүбірлі бәсеке. Сол кездің әлем чемпионаты десек те болады. Сонда ана ойынның ішкі ерекшеліктерін, тактикалық тәсілдерін көрген кезімде керемет бір әсерге бөлендім. Не деген эстетика мынау дедім. Мынандай ойынды тек қана осындай деңгейде емес, бұны әлемдік деңгейде дамыту керек дедім да, өзімнің алдыма мақсат қойдым. Атым қандай мақсат болса, содан 2001 жылдан бастап осы мақсатқа тікелей жолға түсіп, Құдайға шүкір, қазір 6-шы әлем чемпионатын өткізетіндей деңгейге жетіп отырмыз ғой. Ендеше сіздерге сәттілік тілейміз. Тек жақсы күндерде жолығайық. Любовь Казимова, спасибо, что были у нас. Желаем вам удачи. Удачи.